Бірақ енді микро деген сөзге мән бермей қоюға болмайды. Өйткені қазір проблеманың бәрі осы жерде жатыр. Елдің екінің бірі қазір осы микроқаржылық ұйымдар жағалап жүр. Өйткені ойланбастан несие береді. Талабы жеңіл болғанмен зардабы зіл болып тұр ғой бізде. Осы микроқаржылық ұйымдар көп байланысты. Онлайн кредит аламыз деп алданып жатқан алаяқтарға өте көп азаматтар. Сондықтан біз енді берген күннің өзінде де, тіркеп шақырған күннің өзінде де мына онлайн рәсімдеуді барынша қазір шектеуіміз керек болып тұр. Айналып келіп біз елді кінәлаймыз, қаржылық сауаттылық төмендеп, ешкім жетіскеннен кредит алып жатқан жоқ, несие алып жатқан жоқ. Сонда біз осы жағын шектемесек, бұл өте ұлттық қауіпсіздік мәселесі. Тұтынушы құқығымызды қорғауымыз керек. 5 минутта кредит алғандардың саны қазір қанша сомасы бізде? 500 миллиардтан қарыздан асып кетті. Сондықтан осыған бір қатты мән беруіміз керек. Онлайн кредит рәсімдеу. Соңғы 13 жылда пайыз өте жоғары, жаңа 55-56-тан түскен жоқ деп. Сондықтан осы жерде біз депутаттарда бірге жұмылуымыз керек секілді. Күресіп жүріп, ең болмаса 35-36%-ға төмендетсек ставканы, оның өзі біз үшін бір үлкен жеңіс болады деп ойлаймын. Сіздің ұсынысыңыз дұрыс. Депутаттардың сіздердің ұсыныстарыңыз бойынша годовой эффективный ставка вознаграждениені төмендету қаралып жатыр. Біз сіздердің ұсыныстарыңызбен келісеміз. Сол онлайн кредиттарды мүмкіншілігін годовой номиналдық емес, годовой эффективный ставка вознаграждениені беру керек. 45 күнге емес, оның бәрін сол алып тастау және жалпы годовой эффективный ставканы төмендету ұсынысты қолдаймыз, оны қарастырамыз.